Өңіріміздің барлық белсенділері жиылып, су тасқынының алдын алу шараларына белшеше кірісті. Олар полицейлер, құтқарушылар және университет студенттерімен бірігіп, Қызылжар ауданына қарасты Тепличное ауылына барды. Бұл елді мекенде су басу қаупі жоғары. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дегенді ұстанған еріктілер жан салып өз жұмыстарын атқаруда. Қызылжар ауданы Тепличный елді мекенінде 100-ге жуық ерікті келіп, көмектерін көрсетіп жатыр. Бұл жерде біздің басты мақсатымыз алдағы уақытта осы райондарды су басу қаупі төніп тұр. Соған титтейде осыны өз үлесімізді қосу. Бүгінгі таңда еріктілер, ер балалардың барлығы топырақтарды қапқа салып, қапқа дайындап жатыр. Ал қыз балалар осы маңдағы елді мекендегі тұрғындарға ескерту қағазын таратып, ескертіліп жатыр. Белсенділер рейд барысында әр үйді аралап, тұрғындарға жадынама таратып, үйді су басқан жағдайда немесе қауіп төнген кездегі іс-қимыл тәртібін түсіндірді. Жұмысқа 10-нан астам техника жұмылдырылды. Бәрінің көздегені елді мекенді қарқынды судан аман алып қалу. Бұл үлкен жауапты істі атқару оңай емес. Еріктілер жұмыстан шаршаса да жандарын салып көмектесуде. Демеушілер тарапынан шатырлар тігіліп, барлық тартылған адамдарға ыстық тамақ беріліп жатыр. Біз осы бір нәрсеге көзіміз жетті. Өрт кезінде де қаншама орманымыз өртеніп кетті, қаншама орманшыларымыз мерт болды. Сол кезде де табиғи апаттарға ешқандай кедергі жасай алмайтынымызды, егер белгілі бір жағдайда табиғат ашынатымыз, адамның қолынан ештеңе келмейтін біз бұдан бұрын да көргенбіз. Бірақ осы жолы да бізге су келіп атқан кезде бұған да біздің көзіміз жетіп жатыр. Оған құлтарда болған жағдайлар куә. Ал енді біздің облыста да сол жағдай орын алу әбден мүмкін. Сол себепті азаматшалар қолынан келген көмегін жасап жатыр. Жыл басынан бері өңірден 2 миллион текше метрге жуық қар шығарылды. Үйлердің аулаларынан 170 мың текше метрден астам су сорылды. Бұл соңғы 7 жылда тіркелген рекордтық көрсеткіш. Нұрасыл Ахмет, Алик Касинов, МТРК.